Хикару Накамураның басты жеңілісі. 2022 жыл үміткерлер жарысы жеңімпазы Хикару Накамура. D4 ATF6, C4 E6, ATF3 D5, Вәзір гамбиті AC3 C5. Бұл Зигберт Тарраш вариантының жақсартылған нұсқасы. E3, AC6, A3, DC, піл C4, A6, піл D3, B5, DC, піл C5, B4. Орталық тұрақты, сол себепті оң қанатта немесе сол қанатта шабуыл жасасаңыздар болады. Піл E7, рокировка, піл B7, піл B2. Рокировка, ат негізгі орталыққа барды, алдық және F5. Қаншалықты бұл керек екенін түсініп тұрған жоқ ма? Өйткені мына сарбаз әлсірейді. Бұндай жүрістермен абай болыңыздар деп отқаным ғой. Піл B1, алдық, тура D8 және піл A2. Бірден E6-дағы сарбазға шабуыл жасау. Патша F7 және H4. Орталық тұрақты, сол себепті оң қанатта немесе сол қанатта шабуыл жасауға болады. H6 тура C1. Мүмкіндік бар болса, позицияны күрделі қылу керек, өткені не керек? Позиция қарапайым болатын болса, қорғану оңай болады. Піл D6 тура C2. Енді бұның ең басты мақсаты қомағайлар қатарын қорғау және батареяны дайындау. Ат E7 бұл енді Гарри Нельсон Пилсберидің сүйікті маневрларының бірі. Ат D4, ат негізгі орталыққа барды. Піл D5, алдық және тура C1. C жолын басып алдық. Вәзір гамбиті болсын, немесе славян қорғанысы болсын, барлық жерде осы C жолы өте маңызды. Тура D7 қомағайлар қатарын қорғап тұр. Ат B3, піл E7 және H5. Тамаша жүріс, мына G6-дағы торды бақылауды ұстау, егерде қарсылас деген былай жүретін болса, онда өткелде алу ережесін пайдалану. Піл F6, піл D4, E5, піл C5 және піл D8. Тура D2, ат F6, алдық және тура D1, ат F6. Қарлардың жағдайы тамаша, ешқандай қиындық жоқ. Піл D6, бірден мына сарбазға шабуыл жасап тұр. Ат G4, піл C5 және піл H4. Мына жерге шабуыл жасау. Тура D7 қомағайлар қатарына кірдік. Мүмкін G7-дегі сарбазға шабуыл жасаймыз. Патша G8 және G3. Бұл жерде Хикару Накамура пілді G5-ке қойды. Патша F1 және піл D8. Бірінші енді қателік. Мына пілді D8-ге қойғанның арқасында тураның мүмкіндігі шектеліп қалды. Және мына координация еді ғой, екеуінің арасындағы байланыс нашарлап қалды. Тура B7 қомағайлар қатарында өзін ауыр фигуралар ерекше жақсы сезінеді. F4, алдық және E4. Бұл енді өтетін сарбаз, ерте ме кеш па қауіпті ойыншы болуы мүмкін. Тағы бір қателік, піл F6. Піл F6 бұл жүрістің ең басты мәселесі. Сіздер деген мына аттың жолын жабасыздар және қарсыласқа атты D4-ке және атты F5-ке келуге мүмкіндік бересіздер. Ат D4 алуға мүмкіндік жоқ. Егерде алатын болсаңыздар, онда піл D4 және G7-дегі сарбаз әлсіреп қалады. Тура E8, патша G2, әрине мына сарбазды алуға болмайды. Алатын болсаңыздар, онда F3, соның арқасында қиын жағдайға тап болуыңыз мүмкін. Және басқа да мүмкіндіктер бар. Ат негізгі орталыққа барды. Ат F5 бұл енді атақты Каспаровтың сүйікті аттарының бірі. Өйткені ат деген осындай жерде тамаша орналасады. F3 шақ. Неге екен білмеймін. Мына сарбаз шегені неге осылай жасағанын тағы бір қателік екенін түсініп тұрмыз. Патша G3 және ат C4, піл E7. Енді патшаны қорғап тұрған тек қана жалғыз осы піл, осы пілдің көзін жоюдың амалы. Піл B2 және патша F3 бірден мына шегені жұлып алды. Піл A3 және патша G3, өткені әртүрлі мынандай шақтар болуы мүмкін, соны болдырмау. Ат негізгі орталыққа барды, піл C5. Тамаша. Енді мына сарбаз бар. Мына піл деген мүлдем істемейді. Ат деген тамаша және мына турада керемет. Ат F7 және F3 асығыс жоқ. Мына сарбазды қорғау керек. Піл C1, тура A7, Тарраш ережесіне сәйкес артынан шабуыл жасайсыздар. Піл D2 алдық, піл E1 шақ, патша G2, піл C3 және тура A7 қайттан қомағайлар қатарын бақылауда ұстап тұрсыздар.
ары қарай қазір 1 секунд. Ат G5, ат E7 шах, қомағайлар қатарына бай, және ат G6 бұл енді шеге, ат шеге деген лақап аты бар. Патша G8 шах және ат D5 негізгі орталыққа келді. Сіздер білесіздер, уақытты ұту үшін осындай іс-әрекеттер жасайды. Піл B2 тура A2. Бірден мына адасып жүрген пілге шабуыл жасау. Піл C1 және тура C2, піл A3 және піл E3 осымен ойын аяқталды. Өткені мына піл қолға түсті. Байқасаңыздар, мына жаққа баруға болмайды. Және қазір қарсыласпай жүретте мына пілден айырыласыздар. Бұл Хикару Накамураның ең басты жеңілісі. Өткені осы партиядан кейін Динклерен үміткерлер жарысында 2-ші орын алды. Содан кейін Ян Непомнящиймен матч ойнады және матчта жеңіске жетті. Келесі жылы тағы да үміткерлер жарысы болады. Хикару Накамура іріктеле алама деген сұрақ туындайды. Өткені толығымен стримге, толығымен онлайнға көшіп кетті. Дәл қазір оның кәсіби деңгейі керемет деп айта алмаймын.